Бүгін Шымкентке еліміздің оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев келді. Сапар аясында ведомство басшысы бірқатар білім мекемелерінде болып, адами капиталды арттыру бағытындағы жұмыстарды бағамдады. Ғани Бектайұлы бастаған топ Шымкенттегі ұстаздар ұстаханасы атанған Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің ұжымымен кездесті. Оқу-ағарту министрінің Шымкентке жасаған сапары қарашаңырақ Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінен басталды. Үкімет мүшесі бастаған топ әуелі оқу ордасының алдына қойылған ұстазға тағзым ескерткіш монументіне гүл шоқтарын қойды. Ondan sonra üniversite rektörü Gülcan Sügürbayeva elordalık konaqtarga bilim ordasının materialdık-teknikalık bazasımen tanıstırdı. 85 yıllık tarihi var ustazlar ustahanasında bugünde 7000'dan astam bolaşaq ustaz təlim alıp jür. Bugünde oku ordasında pedagogikalık bilimi jok tulgalarda pedagogikalık kayta dayarlau kurslarına erekşe 2000 berilude. Qazırdıñ özinde 21 tıñdaushı bilimin rastaytın sertifikatka ye bolıptı. Tağı 34 tıñdaushı bilimin jetildiruude. 168 milyonlar bizim profesörler kuramı. Bütün mektepler mahtap olu gerek. Al kişiye ulaştığı kol koygan jarlığı ol aul aul meselesinde. Sonuçta aul mekteplerin kötürüğü de ülken den koyulup otur. Kişiye gana men Aktöbe kavlasında, Aktöbe oblasında bolıp olsa aul mekteplerinin mertebesin, onun jağdayın, əleuetin, ahvalın kala mekteplerinin ozuq etu meselesi töngirəgində ülken talqılau boldı. Budan bulay biz aul mekteplerinde kaladağı oqışılarının aulda oqısı keletindey dengeyge jetkizuvdi kolğa alıp jatırmız. Жас өскіннің оқу білімге құштарлығын арттыру үшін жасалатын жобалар көп. Соның бірі ауыл мектептерінің арасында өткізілетін арнайы республикалық олимпиада. Ұстаздық Құдайдан берілген ұлы мамандық. Сондықтан болашақ педагогтардың сапалы бәсекеге қабілетті білім алуы өте маңызды деді министр. Жиында ведомство басшысы ұстаздар мен студенттердің ұсыныс пікірлеріне де құлақ түрді. Сізге тарда таңсанып бой түсіп Bir jarım saatka sozulgan kezdesuden keyin Ғани Бектайұлы Шымкенттегі жедел басқару орталығына қарай ат басын бұрды. Ондағы мақсат мектеп оқушыларының қауіпсіздігін қадағалау. Бүкіл білім ошақтарының, оның ішіндегі мектептердің осы жедел басқару орталығымен қосылу бағытында мемлекеттік мекемелердің барлығы 100% қосылғандығын өз көзіммен көріп, әрбір мектептің камерадағы құбылысын бәрін таныстым. Дей тұрғанмен өкінішті жағдай, жекеменшік мектептердің тек қана тең жартысы ғана осы қауіпсіздік жаңағы жедел басқару орталығымен қосылған екен. Бұл мәселені шұғыл Астанаға келгеннен кейін қолға алып, бүкіл республикадағы жекеменшік мектептердің басшыларыменен қауымдық тастармен кездесіп, жедел қолға алу бағытында осы мақсатта біз жиын өткізетін боламын. Білім саласы екіге бөлінгенмен жұмыс бірлесіп атқарылады. Басты мақсат ел жастарының әсіресе ұлтқа ұстын болар ұстаздық мамандықтың шын мәнінде сапалы болуы. Министр алдағы уақытта бірқатар реформалар жасалатынын айтты. Ал үкімет мүшесінің сапары қаладағы бірқатар білім мекемелерінде жалғасты. Гүлсінат Қалмырзағызы, Назерке Мерекеқызы, Нүркен Жалбиев, Ербол Мақашев, жаңалықтар.